Хабарым жалғастырамыз. Қазақстанда мұнай тасымалдау жүйесі көп векторлы принциппен қалыптасқан. Былтыр іске қосылған қашаған кен орны қарқын алып келеді. Теңізбен қарашығанақтың ғанда мұнай қоры өсіп жатыр. Соларды сыртқын арқа шығаратын басты құбыр жүйесі ол Каспий құбыр консорциумы. Экспортталатын қаралтының 3/2 осы құбырмен жөнелтіледі. Биыл консорциум мүмкіндігі 67 миллион тоннаға дейін жетеді. Каспий құбыр консорциумының жылдық тасымалдау қуаты алғашында 28 миллион тонна болса, қазір 52-ден көп. 2011 жылы басталған кеңейту жобасы Қазақстан жағында толықтай мәресіне жетті. Биыл құбырдың бойымен 15 мұнай айдау станциясы барлығы іске қосылып, жалпы өткізу қуаты 67 миллион тонна болады. Мұнай айдау станциясы заманауи технологиялармен жарақтандырылған. Кешен дербес электр қондырғысы және зертханалардан тұрады. Автоматтандырылған жүйе құбырдағы мұнай сапасын бақылауға мүмкіндік береді. Мұнайын біздің құбырмен тасымалдайтын компанияларға қойылатын талап мұнай сапасы жоғары болуы тиіс. Егер артық қоспалары көп болса, тауардың сапасы жоғары болған компанияға компенсациясын өтейді. Бұл сапа банкісі арқылы есептеледі. Кеңейту жобасының құны 5,4 миллиард доллар. Инвестицияны консорциумның акционерлері құйған. Осы жобаның арқасында Атырау өңірінде әлеуметтік жобаларға бөлінген қаражат көлемі де артты. Жоба іске асқаннан бері Атырау облысына әлеуметтік салаға 7 миллиард 800 миллиондай қаражат берді. Бұған жаңа мектептер, жаңа балабақшалар салынды, күрделі жөндеуден әлеуметтік нысандар және инфрақұрылымдар жаңадан салынды. Республика бюджетіне консорциумнан 2016 жылы 21,115 миллиард теңге түссе, биыл бұл көрсеткіш 25 миллиард теңге шамасында болмақ. Бекен Әлирахым, Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар, Атыраудан.